Келер жылдан бастап баласынан бас тартқан көкек аналар енді шақалағын қоқыс емес арнайы жәшікке салып кете баратын болады. Яғни 2015 жылдан бастап елімізде тастанды балалар тастайтын қораптар қолданысқа енуі мүмкін. Baby box деп аталатын бұл жәшіктер арнайы медициналық мекемелерде тұрады. Жалпы қазаққа baby box қажет пе? Осы күрмеу қиын күрделі мәселен бірге талдайық. Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде өткірде өзекті мәселе көтеріп, түйін шешуге тырысып жүрген шындығы сол бағдарламасы. Құрметті қонақтар, студиямызға қош келдіңіздер. Енді біз әңгімемізді бастамай тұрып, әріптестеріміз дайындаған бейне сюжетке назар аударайық. Экранға қараңыздар. Әлем елдерінің baby box-ты қолданысқа енгізгеніне 15 жылдың жүзі болыпты. Көршіміз Ресейде қалтарыс қалмаған. Бұл қораптар жүрегінің түбінен шыққан сәбиін далаға тастап кетуден еш тайынбайтын безбүйрек аналар үшін арналған. Ақхалаттылардың айтуынша, баланы қоқыс жәшігінен тапқанша, арнайы қораптан алған әлдеқайда дұрыс дейді. Өкінішке орай бүгінгі таңда кейбір аналар туған балаларынан бас тартады. Сол бас тартқан кезде сол балаларын көрінген жерге тастап кетіп жатыр. Сол кезде дүниеге келген дені сау бала, далаға тастап кеткен бала қайтыс болады. Ең бірінші мақсатымыз енді бала өлімін азайту. Сыртынан темір тоңазытқышқа ұқсайтын жәшіктер қытымыр қыста да, шіліңгір жазда да арнайы температураны сақтап тұрады. Ал баланың келіп түскендігі сигналдар арқылы медбикелерге жетеді. Ойнап жүріп от басқан қыздарға сәбиді бір апта ішінде қайтарып алуға мүмкіндік беріледі. Бейне таспа қойылмайды негізінде. Енді ол көп аналар содан бас тартуы мүмкін. Бейне таспа болса жазылып қалып, соны кейін іздеп, соны кейін жаман атағым шыға ма деген ойда болуы мүмкін. Ол үшін ол бейне таспа қойылмайды негізінде. Сол baby box-қа баланы салғаннан кейін дыбысты сигнал шығады. Медбикелер сол дыбысты сигнал бойынша барып, соны тексеріп отырады. Көлеңкесін көрсетпейтін көкек аналардан арылтуға септігін тигізеді ау деген бұл жәшіктерді қоғам қазір қызу талқылауда. Тіптен халық қалаулылары да бұл жобаны ұлтымызды құрдымға кетірудің бірден бір жолы деп бағалайды екен. Біріншіден отбасыдан, тәрбиеден бастау керек. Қазақта баланы тастаған деген сөз болғанда жоқ, баланы тастаған жоқ. Қандай қиыншылық болса да, туысқандар ма, жолдастар ма, әйтеуір кім болсын, баланы тастамайды. Бүгін еліміз бойынша 34 мың жетім бала бар. Тастанды балалардың алғашқы бесігіне айналатын baby box-тер келер жылы еңірі Алматы перзентханаларына орнатылмақшы. Алайда бұл жоба тастандылар санын азайтады дегенге кепіл бар ма? Көкек аналар шарананы темір жәшікке емес, алтын жәшікке салып кетсе де, ол тастанды жетім атанатын рас. Енді қайроллаға мынадан кейін бізде тастанды балалардың саны, жетімдердің саны көбейіп кетпей ме деген сұрақ туындайды. Біріншіден baby деген сөздің өзі бұл шетелдің сөзі. Бала деген біздерде сәби дейді. Енді қарап отырсаң, біздер қазақ халқымыз, салт дәстүріміз бар, атадан атадан ұрпаққа жалғасып келе жатқан өзіміздің өмірі, салтымыз бар. Осының бәрі бұзылып, әуелі совет үкіметі бұзылғар келді, кейіннен бар біздер мына батыстың несін қабылдап бастадық. Әзір батыс мемлекеттері қарап отырсаң, бұлар үлкен рухани дағдарыста. Себебі қазақ халқы материалдыға мән бермеген, әуелі адамгершілікке, сөз жүйесін тапса мал иесін табады дегендей, сондай бірінші адамгершілікке не алған жағдай үлкен мән берген. Ал енді батыс мемлекеттер материализм қуып кетті де, содан соң рухани азғындыққа келді. Әзіргезде однополий бірақ деді, жаңа бір жыныстағылар жаңа не қылып атқаны, содан соң осылардың бәрі келетті, біздер әзір шетелдің бүкір жаңағы құнсыздықтарын бәрі қабылдап жатырмыз. Қоқысқа тастағаннан гөрі жаңа жәшікке салған әлдеқайда тиімді емес пе? Мүлдем дұрыс емес бұны. Бұның бір ол мысалы ол көшеде тумайды ғой. Мысалы бұның роддомда жаңа балалар сәби жаңа туатын жерде туады.
Сол жерде сөйлесіп, сол жерден кезекте тұрған атаңдар бар. Соларға бір жіберге болады. Бір жіберге болады. Ондайлар көп, әзір мен көпсін білем, әзір сол іздеп жүргендер бар, не алып атқандар бар. А бірақ та әзір кезде жалпы қазақ қыздарының бәрі көшеге шығып кеткені. Жақсы аға, бұл мәселеге қайтадан ораламыз. Енді бізде ортамызға келетін кейіпкерімізді қарсы алып алайық. Бізде Берік Адыханов деген жігіт бар. Осы Baby Box-ты ол өз басы қолдайды. Енді ортамызға қарсы алайық Берік мырзаны. Берік, жайғасыңыз, қолыңызға микрофонды алыңыз. Бағдарлама басталғалы бері мен көріп отырмын, тыңдап отырмын. Жалпы айтқанда, мына бүгінгі қазақ қыздары, жастар әсіресе, мына балан туған кезде баратта сол мусорға болмаса далаға көрінген жерге тастап кетеді. Оған бәріміз көәміз қазіргі заманда. Негіз менің ойым ол Baby Box деген жаңа сол арнайы қорапшаға баланы тасаса деп ойлаймын. Сол жерге қойса, мысалы, ертең күні оны бір жанашыр адамдар болмаса бір келетін, көретін адамдар оны ары қарай өздері бағып қағатын сияқты. Мысалы, оны мусорға тасаудың қажеті жоқ. Жарайды. Бағдат апай, жалпы ініңізбен, бауырыңызбен келісесіз бе? Бұл бізге керек дейді. Ер адам біріншіден ана емес, қыз бала емес. Жас отбасылардың атынан шығып отыр. Жас отбасылардың атынан болса да, соны жасайтын да осы ер азаматтар, оған баратын қыз балалар дейтін болсақ, білмеймін енді ол бала өмір көрмеген бала не айтады қазір? Өмірді көрген адамдар болмаса, ол бала бүгін бар, бүгін жоқ, бүгін болады, болмайды дегеннен оның еш нәрсе шықпайды. Одан да әрбір азаматтың бойында өзінің ұлттық кішкене намысы болу керек. Ұлттық бір кереметтей ұлы қасиеттеріміз болу керек деп ойлаймын. Қыз баланы 40 үйден тыю деушеді ғой баяғыда. Сол атана ылғи құлағына құйып осылай деп отырған жерде ол ондай оқыс жаңағындай сұмдық адам қалай дейді айтуға қорқатын қылықтар жасалмаған болар еді. Енді қызға 40 үйден тыю деп бекер айтылған жоқ. Соны ойласын арасында ал енді барып қалды ма сондайға? Онда оның да айналасында досы бар, туысы бар, болмаса қасында құрбылары бар. Солармен ақылдасу керек қой. Ал енді қандай ана болсын, жүрегінде кішкене болса да қаны бар, жүрегінде жаны бар адамдар баланы тастау деген мен білмеймін. Дәл осыны сендер насихаттауларың керек қой деймін. Мәулен мырза, айтарыңыз бар сияқты. Мен енді жаңадан бері естіп отырмын. Біріншіден тақырып жаңа Baby Box туралы болып отыр да. Бұл жерде мен түсінемін әрине, Бағдат әпкемізді түсініп отырмын, ағамызды түсініп отырмын, қазақ деп жан соғып отыр. Бұл жерде жаңағы ұлттық тәрбие, салт, дәстүр дегенді кішкене басқаша өткен тақырып ондай емес. Қазаққа байланысты емес. Бұл әлемдік проблема болып отыр. Біріншіден, екіншіден ол бәрі тастап кеткен бір қазақ қыздары емес ол жерде, басқа ұлттар да бар. Бізді білесіздер, көп ұлтты мемлекеттіміз деп. Ол кез келген мемлекетте басқа ұлттар болады. Шын ғой. Ол мысалы орыс, бір орыс кеп тастап кетсе, неге сен қазақтың тәрбиесін көрмедің деп барып орыспаймыз ғой. Сондықтан бірінші міндет кез келген республиканы өздеріңіз білесіздер, конституцияда заңда ең бірінші қозғалатын нәрсе ол адамның денсаулығы. Мысалы сіз кетіп барасыз, балаңыз ауырып баратыр, егер екі баласымен жүруге болмайтын болса, заң бойынша мен сіздерге айтайын, екі баласымен алдыңызда КамАЗ кетіп баратыр, ана бір километр жерде аурухана болса, сіздің балаңыз ауырып барса, соны озып өтіп КамАЗды, сізді жаңағы маи қызметкер ұстап алатын жағдай болса, балаңызды бірінші ауруханаға апарасыз, сонан кейін сіздің жаңағы төлқұжатыңызды ешкім алмайды, сіз оны дәлелдесеңіз. Соған жаңағы біздің жаңағы судьялар да соған барады. Өйткені бірінші міндет ол адамның денсаулығы іште отырған. Сондықтан да бұл жерде адамның денсаулығын ойлау керек. Ол жаңағы көріп отырмын, мен өзім өз басым жаңалықтардан көремін. 10 жаңалықтан балаларды тастап дәретханаға өліп қалды дегенді естігенше, 100 жаңалықтан сол баланы жаңағы Baby Box-тан алып барып, керемет қып өсіріп, біреулерге тәрбиелеп, ертең үлкен соның ішінен бір президент шығуы мүмкін. Қайроллаға осы пікірмен келісесіз ба? Ойнастан туғаннан президент шығады деген ойламаймын. Сіз ойнасыз. Сіз бірден адамның жаңа бағдадағы әпкем дұрыс айтты, қараңыз. Адам өмірді көрген деп. Мен мысалы жасым 32 деп болса да мен де өмірді көргем.
Ауыл чыны керек апкеде қалаға келдім жалғыз өзім түстім Құдайға шүкір бәрін не қылдық үйттік бүйттік адамның жасына қарап өмірді көріп деп есептемеңіз кейбір адамдар бар 60-қа келгенде әкесінің артынан жаңа ақшасының күшімен әр күнге дейін жаңа дастарханда тамақ ішіп отырған кейбір адамдар бар кішкентайынан жетім қалып 5 жастан бастап 10-20 жасқа көрге келгенде ол 100-ға келген шалдың өмірін көріп тұрған адамдар бар сондықтан ол ойнастан туған емес ол жерде басқа да мәселе бар өзіңіз айтқандай қайролаға енді мынандай жаңғы мылтық болса, ол бір уақытта атылады. Сол сақты биби бокс болса, балдардың, жұрттың санасына кіреді. Әзіргізде совет үкіметті кезінде бұндай зат мүлдем болған жоқ. Орсың бар, кәрсің бар, бұна мысалы совет үкіметінің қанша халысы тұрды, мектепте жауап кершілік бар еді. Егер бір мектепте бір қыз екі қабат болып қалса, директор, райком, партия бәрі кететін. Әзіргізде кеше жақында осы өткен жылы интернеттен енді қана Азаттық радиосының зерттеуінде шықты 25 мың қыз мектеп жасында аборт жасап отыр. Мінекей. Бұл не деген сөз? Және мен айтып отырмын, бұны жан түсіну керек. Бұл қыздар барып роддомда жаңдай ауруханада сол жерде балдар туылатын жерде туылады. Сол жерде барып ол тумастан алдын туып атқан кезде олармен сөйлесіп сол жерден жыл жерден бері жіберуге қалдырып кетуге болады. Соның ішінде содан бір жер туып алып барып, оны темір жәшікке салып кетті деген сөз жұрттың барлығының санасында болады. Мен туам, ертең тастап кетемін, мынандай деп. Сонда енді Анна ханымға осы жерде сөз берейінші, ана психологиясына қалай әсер етеді? Мынау дұрыс емес мынау. Сіздермен келіспеймін. Көрдіңіз бе сіздер қазір не айтып отырсыздар? Баяғы кезде бір 50-60 жыл есіңізде шығар, қазақтарда сұмдық ойбай қаршық деген не, ол керек емес деп менің әжелерім шыққан. Сондықтан тағы да бір келіссеңізші, сізге ұнай ма, сізге ұнамай ма, біздің қоғамда сондай жара бар. Бірақ сол жара, ол қотырды емдеу керек, қасу керек, бірдеме жасау керек. Мен мына жас өзімнің замандасыммен келісемін. Көрдіңіз бе, ол балапанның саны да бар, ол балапанның сапасы да бар. Сізге құсап, қазір сол бейби бокстарды қоймайықшы. Неше біздің балапан қирап қалады, суықта, қоқыстың арасында, көшеде, әр жерде қалып кетеді. Әрине сіздің айтқаныңыздың жөні бар, сіз өзіңіз бардыңыз ба перзентханаға? Біздер жіберіп жатырмыз, әрбір перзентханада психолог бар, бала керек емес дегенмен біздің психоаналитиктер жұмыс істеп жатыр. Қалада ана үйі деген үш үй бар, онда 30-дан астам жап-жас қыздар келіншектер, біреуін енесі қуып жіберді. Наймансын, арғынсын, сенің тұқымың керегі жоқ деп. Біреуін жігіті алдап кетті. Сізге құсаған олар ойнасы емес, кейбіреу соң некеге барған, біздің мешітке барған, некеден туған. А қазір енді керек емессің деп тұр. Сонда ол бейшара қыз қайдан барады? Неге ана жерде біздің бала шырылдап қалу керек? Қазақ болсын, қазақстандық болсын, ол тірі болу керек. Көрдіңіз ба? Сонда бейби бокс деген біздің баланың санын да сапасын да сақтап қалады, оның дені сау болады, оның жаны сау болады. Өкметтің әйтеуір ақшасы жетсе, сөйтеді. Біз психологтар жібереміз ол роддомға. Роддомда істемейді. Мен не айтып отырмын? Мен оны айтып отырған жоқпын. Бір дегені, қазір біздің психолог жұмыс істеді. Үйтіп-бүйтіп көндірдік, енесіне жібердік. Үйден қуып жіберген, мылтықпен қуып жіберген әкесін шақырып алып сөйлесіп, үйіне қайтардық. Екі аптадан кейін, үш аптадан кейін, екі айдан кейін қайтадан қуып жібереді. Міне сонда келеді, сонда қалдырады. Сіз сөзге түсінбейсіз, біріншіден. Мен айтып отырмын ғой, роддомда туады, роддомнан шығады, алып барып жәшікке салады, роддомда туып жатқан кезде сөйлес, оның алдында біреу кім болады? Нұрманда. Иә, бірен саран болады. Соны роддомға апарып тастады, не болады? Сіз тыңдасаңыз, роддомда туды. Біз үгітті жүргіздік, баланы көтеріп алып кетті. Екі айдан кейін келеді. Бір аптадан кейін қайтып келеді. Мен не айтып отырмын? Жәшікке емес, адам қолына тапсырсын деп отырмын. Кімге тапсырады? Кім алады оны? Да, соны бәзі заң қабылданса болды ғой. Жәшікке де заң қабылданады. Жәшік болмай, ол заң қабылданбайды. Керек биби деген сөз не ол? Биби деген не сөз? Бізге не керек бар батыстың несі? Керек болмай ештеңке. Сіз үйіңізге керек болмаса, бір шифонер керек болмаса, мысал келтірейін. Сіз ол шифонерді алмайсыз ол керек болғанша. А егер керек болған соң сол бебиді қойған соң заң қабылданады. Біріншіден, екіншіден ақша бөлінеді. Үшіншіден бәрі жетім үйлердің бәрі дұрысталады содан кейін. Онда мынандай шетелде еркек пен еркек әйелмен әйел үйленіп жатыр. Онда қабылдау керек. Тақырыпты басқа. Сіз ол неге бәрі де батыстың азғындығын бізге қарау керек. Оны самырдың ар жағы не болу керек? Былай ренжімеңіз де менің ренжіватқан жоқпын. Сіз сөзге түсінбей отырсыз. Сіздің бір түйсігіңізге сондай түйінде бағасыз. Жоқ, жоқ, жоқ. Жұмыс деген нәрсе ол біздің дінге де жетпейді. Баларды бағу, тірі жанды алып қалу ол дінде де адамдық қоғамда да бүкіл республикалық конституция бәрінде бар. Сен сөзге түсінбей отырсың. Сен сөзге түсінбей отырсың сен. Сен бір бетке шауып бара жатырсың. Мен айтам, роддомда туа ма, басқа жақта туа ма?
алып барып роддомға бар тастап кетсе, мінекі таз жанда болған жағдайда, соны айтып отырмын. Жәшікке салған. Сіздер білмейсіздер. Мынаны қара. Мен айтып отырмын, жаңа айтып отырмын. Бар өзің сабиын басқа біреуге, оның көзі бар, оның арнамысы бар, оны бере алмайды. А мынау бету жәшікке, оны қазір мысалы үміт жәшігі деп алдарсақ та болады. Сабидің үміті деп айтсақ та болады. Жаңа айтам. Бәрі қазір шатамыз бар жерде сонда жәшіктер болсын. Бұл төртесі 500 көбейет. 500 көбейет. Ана баланы туғаннан кейін ана жынза айтып отырсыз, баланы қалдырып кетеді. Ол қалдыра алмайды больницада.